Құрметті студенттер, бүгінгі қарастыратын тақырымыз Visual Studio-да Python қосымшаларын құру. Қарастыратын сәйкес сұрақтарымыз. Python қосымшасы құрылымы бекітілу мысал. Python қосымшасының құрылымына тоқталатын болса, құрылым Python қосымшасының құру Visual Studio-ны жүктегеннен кейін алдымен тіл таңдалады. Одан кейін екінші қадамда қосымша түрі таңдалады. Тілді таңдағаннан кейін қосымша түрлері тізімінде Python қосымша бөлімін таңдаймыз. Одан кейін сол бөлімді таңдағаннан кейін сол құрылып жатқан қосымшаға ат беріп, әрі қарай есебімізді шығарамыз. Мысалы, F функциясының мәнін аргументтің әртүрлі мәндерінде есептеу керек. Мұндағы функциямыз x, y, қосылған x-тің көбі, және y-тің көбі. Осы мысалды Visual Studio ортасында қосымшамыздың түрін қалай болып шығатынын қарастырайық. Енді мен сіздерге программаны жүктеу отырып түсіндірейін. Математикалық функциялардың есептеулеріне маз модулі қолданылады, яғни математика модулі қолданылады. Ол модулді шақырту үшін біз import қызметшісін қолданамыз. Сонымен қатар, функциямен қатар, Python-ның тілінің өзінің бір ерекшелігі лямбда функциялар қолданылады. Лямбда функциялар бұл атауы жоқ функциялар, ол өрнек түрінде де, функция аргументі түрінде де, және жеке түрде де қолданыла береді. Енді мына жағдайда біз лямбда функцияны функция атау аргументі ретінде қолданамыз. Функцияны сипаттауға def қызметші сөзі қолданылады, def қызметші сөзі, және одан кейін қос нүкте қойылады. Ал лямбда функциямызды сипаттауға лямбда қызметші сөзі қолданады, аргументі, одан кейін қос нүктеден кейін сол функцияның жазылуы қолданады. Ал негізгі функцияда, программада функция өзінің атауымен шақырылады және сәйкес аргументтер көрсетіледі. Бұл жерде бізде функция аргументі ретінде лямбда функциямыз қолданылып тұр. Функциялардың, операторлардың негізгі жазылу түрлерінің қолданылуын, синтаксисін мен сіздерге қосымшалап зертханалық жұмысты жүктеп, бір апталық уақыт бергенмін. Мына Python тілінің негізгі синтаксисін жазылу ережелерін қайталауға. Міне біздің нәтижеміз шықты. Яғни, функцияны жаңа аргумент мәнінде есептеп шығарып берді. Яғни, біздің бұл мысалымыз функцияның қолданылуы. Екінші айтатыным, Python тілінде құрылымдардың түрі басқа. Мысалы, Python тілінде матрица деген құрылым жоқ, матрица күрделі тізім арқылы анықталады. Күрделі тізім арқылы анықталады. Біз екінші мысалға көшетін болсақ, бұл жерде мысалы екі өлшемді массив берілсін, массивтің әр жолының элементтерін бізге өсу ретімен сұрыптау керек болсын. Енді сол матрицамыз қалай анықталып тұр екен. Матрицамыз Python тілінде күрделі тізім арқылы анықталады, ал элементтерді анықтау кездейсоқ сандар генераторын қолданамыз. Кездейсоқ сандар генераторын қолданамыз. Егер біз күрделі тізім түрінде анықталған кезімізді баспаға беретін болсақ, ол күрделі тізім түрінде шығады. Ал матрица түрінде баспаға беру үшін біз өзіміз жасанды циклды қолдана отырып, өзіміз жасанды оны жасаймыз. Ал
Яғни жолды көрсететін бір цикл, бағанды көрсететін екінші циклды қолдана отырып. Әрі қарай, алмастыру арқылы сұрыптамыз, ол өзімізге дәстүрлі алмастыру алгоритмі. Көршілес екі элементті алмастыра отырып, элементтерімізді сұрыптап береді. Енді программызды орындауға жіберсе, біз мынадай түрде нәтиже аламыз. Біріншісі бұл матрицаның жаңа күрделі тізімдерінде бейнеленді ол. Көрбісіздер күрделі тізімде. Екінші біз цикл арқылы өзіміздің матрица түрінде алған бейнеленуіміз. Үшінші де жаңа есеп нәтижесі матрица элементтерін әр жол бойынша өсу ретімен сұрыптап отыр. Сонымен қатар, бұл Python тілінде қосымшалардың түрлері өзгеріп, әртүрлі қосымшалар жасалынады. Веб қосымша жасалынады, мобильді қосымша жасалынады. Енді тағы бір тоқталатын зат Python тілінде. Бұл қолданушыға ыңғайлы интерфейс жасау. Қолданушыға ыңғайлы интерфейсті программа деген сөздің мағынасы, яғни бізге мысалы мобильді қосымшада енгізу өрісі тұрады, алгоритмнің орындалатын кнопкалары тұрады, комментарийлер тұрады ғой. Сол енгізу, комментарий, алгоритмге арналған кнопкаларды, басқаша айтқанда гаджеттерді құра отырып, Python тілінде де қолданушыға ыңғайлы интерфейс жасауымызға болады. Мысалы, оның бір мысалы ретінде, енгізу екі өрісі бар. Берілген бастапқы екі санға арифметикалық амалдар орындайтын калькулятор құру программасын орындауға болады. Бұл жердегі осы кнопкаларды жасауға қолданатын негізгі модуліміз Tkinter моделі. Осы модуль арқылы өзіңіздің жобалау этапындағы компоненттерді анықтап алып, одан кейін сол алгоритмнің оқиғасымен байланыстырамыз. Міне, бізге енгізу өрістері бар, және сәйкес операцияны орындайтыны бар кнопкалары қолданған интерфейсіміз шықты. Міне, орындайтын болса, яғни, қай арифметикалық амалды таңдаймыз, соған сәйкес амалдарымыз орындалып отырады. Бұдан біз айтатын қорытындымыз қандай? Яғни, Visual Studio ортасында да біз әртүрлі Python қосымшаларын құруымызға болады. Осы аптаға берілетін өзіндік жұмыс, сіздерге берілетін өзіндік жұмыс. Бұл матрицаларға орындалатын амалдар қосымшасын құру осы аптаның өзіндік тапсырмасы болып табылады.